Мемлекет басшысы Қазатомөнеркәсіп акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы Нұрлан Қапаровтың қайтыс болуына байланысты оның отбасы мен жақындарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Жеделхатта ел тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында Нұрлан Қапаров жастар арасынан дараланып шыққан кәсіпкер ретінде танылғаны атап өтілген. Ол әр жылдары Қазақ Ойл ұлттық мұнайгаз компаниясының президенті, қоршаған орта және су ресурстары министрі, Қазатомөнеркәсіп акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы болды. Сондай-ақ басқа да жауапты лауазымдарда өзіне жүктелген міндеттерді абыроймен атқарды. Нұрлан Қапаров өзінің мол білімі мен тәжірибесін әрдайым еліміздің өсіп-өркендеуіне жұмсаған дарынды ұйымдастырушы болды. Халқымыз оның есімі мен еңбегін ұмытпайды делінген жеделхатта.